Табиғаттың тыныш таңында жасыл жапырақта кішкентай өмір басталды. Бұл көбелектің жұмыртқасы. Көзге кішкентай көрінсе де, ішінде үлкен ғажайып бар. Күндер өтті. Жұмыртқа баяу жарылды. Ішінен кішкентай жұлдыз құрт шықты. Ол әлеммен алғаш танысты. Жұлдыз құрт жапырақ жеп, күн сайын өсіп, күшейе берді. Бір күні ол тыныштықты қалап, жайлы орын іздеді. Жұлдыз құрт өзіне пілә жасап, демалуға жатты. Сыртынан тыныш көрінсе де, ішінде үлкен өзгеріс болып жатты. Уақыт өте берді. Табиғат үнсіз күтті. Кенет пілі ашыла бастады. Ішінен жарық көрінді. Әдемі көбелек дүниеге келді. Қанаттары баяу жайылды. Көбелек алғаш рет ұшты. Кішкентай жұлдыз құрттан ғажайып сұлулық туды.